Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы робот құрастыруға арналған жинақтар, оның ішінде Lego Mindstorms EV3 жинағы. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар Lego Mindstorms EV3 жинағы, моторлар, техникалық спецификациялар мен ерекшеліктері, EV3 модулінің интерфейсі. Қазіргі кезде дүниежүзінде робот құрастыруға арналған көптеген жинақтар бар. Яғни, арнайы робот құрастыруға арналған жинақтар шығарылуда көптеп. Мысалы, Lego Vido, Lego Mindstorms, EV3, M-Bot және тағы басқа да жинақтар бар. Бұл жинақтар жас мамандарға, оқушыларға, студенттерге өз бетінше әртүрлі роботтардың үлгілерін құрастырып, және роботтармен жұмысты бастауға үйренуге мүмкіндік береді. Бұл жинақтар робот техникасы әлемімен тығыз танысуға көмектеседі, өйткені тікелей өз қолымен осы роботтарды құрастырып, қозғалысқа келтіріп көру арқылы алдағы уақытта үлкен күрделі роботтарды құрастыруға алғышарттар болып табылады. Енді осының ішінде біз Mindstorms EV3 жинағына тоқталатын болсақ, бұл жай ғана конструктор емес, көптеген күрделі электронды құрамдас бөліктерден тұратын роботтардың конструкторы болып табылады. Жалпы шығу тарихына тоқталып кететін болсақ, 1998 жылдан бастау алады. Яғни осы жылдардан әрбір жыл өткен сайын, дамып отырды және әртүрлі нұсқалары шығарыла бастады. EV3 бұл Lego Mindstorms Education платформасының үшінші буыны болып табылады. EV деген сөздің өзі қысқартылған ағылшын тілінен evolution, яғни эволюция деген мағынаны білдіреді. Бұл жинақтың құрамына 541 бөлшек кіреді. Мына жерде сіздер бұл жинақтың негізгі үлгісінің суреті көрсетілген. Lego жинағы бөлшектерін сенімді сақтауды қамтамасыз ету үшін төзімді пластикалық қорапта ұсынылады. Қораптың жоғарыдан қарағанда көрінісі жаңағы біздің алдағы суретте көрсетілген болатын. Қақпағын ашқан кезде базалық жинақ деген атауы бар, картонды мұқабаны көресіздер. Картонның астында қызыл түсті сұрыпталған жаймада Lego бөлшектері жинақталған. Бұл өз кезегінде құрастыру үрдісін оңтайландыруды және бөлшектердің дұрыс тәртіпте сақталуын қамтамасыз етеді. Қораптың ішінен үш түрлі картон мұқабаларды табасыздар. Бірінші атауы бар мұқаба, екінші құрастырылымдық бөлшектердің тізімі, үшінші тетіктердің, сымдардың, блоктардың, дөңгелектердің тізімі. Бөлшектерді үлкен 4 топқа бөліп қарастырамыз. Бірінші электронды құрамдас бөліктер, яғни оның ішіне EV3 модулі, датчиктер, моторлар, байланыстырушы кабельдер кіреді. Екінші тегершіктер, дөңгелектер және белдіктер. Үшінші байланыстырушы элементтер. Төртінші құрастырылымдық элементтер жатады. Бұл топтардың ішіндегі элементтерге жеке-жеке тоқталып кететін болсақ, мысалы, табан шынжырларының жинағы, түрлі ұзындықтағы бөренелер, байланыстырушы сымдар, декорға арналған элементтер, түрлі көлемдегі тегершіктер, дөңгелектердің жинағы, белдіктердің жинағы, компьютер қосуға арналған USB кабель, бағдарлама жазылған CD диск, қайта қуаттандырылатын аккумуляторлық батарея, EV3 микроконтроллері, үлкен мотор, орташа мотор және әртүрлі датчиктерді құрайды. Жалпы EV3 модулінде үлкен мотор және орташа мотор деп аталатын екі мотор түрі қолданылады. Мотор деп отырғанымыз ол тек қана роботты емес, сонымен қоса түрлі механизмдер мен манипуляторларды қозғалысқа келетін роботтың ажырамас бөлігі. Бір сөзбен айтқанда, мотор робот үшін электр қуатын қозғалыс қуатына айналдырып отырады.
Егер біз роботтың қозғалысты бастағанын қаласақ, онда қозғалтқышты басқарудың әр түрлі драйверлер арқылы моторға электр кернеуін беру керек біз. Үлкен мотор деп отырғанымыз, ол 1 градусқа дейін жоғары дәлдікпен басқару үшін тахометриялық кері байланысты пайдаланатын қуатты мотор болып табылады. Сондай-ақ ол тәжірибелер жасау кезінде дәл есептеуді қамтамасыз ету үшін қолданылуы мүмкін. Мотор корпусының құрылымы тісті берілісті оңай жинауға мүмкіндік береді. Мына жерде мотордың техникалық спецификациялары мен ерекшеліктері көрсетілген. Яғни айналдыру тетігі, максималды айналымы, қалыпты жұмыс кезіндегі айналымы, максималды айналу кезеңі тағы басқа. Екінші мотор түрі ол орташа мотор. Орташа мотор роботтың жылдамдығы, шапшаңдығы мен көлемі оның жүк көтергіштігінен маңыздырақ болған кезде қолайлы болып келеді. Оның да негізгі қызметі кіріктірме айналу тетігі және 1 градусқа дейін өлшеудің дәлдігі. Жалпы EV3 модулі мынандай 4 бөлікті мәзірден тұрады. Соңғы бағдарламалар, файл менеджері, басқару блогын бағдарламасы, баптаулар блогын басқару. Соңғы бағдарламалар бөлімі компьютерден соңғы жүктелген бағдарламаларды іске қосуға мүмкіндік береді. Егер бағдарламаны жүктеп, іске қоспайынша, бұл терезе сол қалпында бос тұрады. Бұл терезеде сіздің соңғы рет қосқан бағдарламаңыз көрсетіледі. Үнсіз келісім бойынша соңғы жіберілген бағдарлама бағдарламалардың жоғарғы тізімінде көрсетіліп тұрады. Файл менеджері. Микрокомпьютердің жадында немесе қосымша SD картада сақталу тұрған барлық файлдарды басқару мен оған қол жетімділік файл менеджері арқылы жүзеге асырады. Әрбір жобада қолданылған нақты бағдарламалық файлдар, сондай-ақ әрбір жобаға пайдаланатын дыбыстар және суреттер арнайы папкаға жинақталған. Файл навигаторының көмегімен файлдардың орнын ауыстыруға және өшіруге болады. EV3 модулінің алдын ала орнатылған 4 қосымшасы бар. Олар порт көрінісі, моторларды басқару, IR басқару және модульді бағдарламалау орталығы. Порт көрінісі терезесінен тез арада батырмалардың және мотордың қалай байланысқандығын көруге болады. EV3 басқару модулі арқылы бос емес порттарға өтіп, датчиктер немесе мотордан алынған көрсеткіштерді көре аласыз. Бірнеше датчиктерді және моторларды орнатып, әртүрлі баптауларды қолданып көруге болады. Орнатылған моторлар мен датчиктердің баптауларын қарау немесе өзгерту үшін орталық батырманы басу қажет. Қайтадан басты терезеге өту үшін немесе артқа шығу үшін модульдің қосымшасындағы артқа батырмасы басылады. Кез келген 4 шығару портының біреуіне жалғанған мотордың тура немесе кері қозғалысын басқаруға болады. Басқару режимінің 2 түрлі режимі бар. Бірінші режимде A және D портына жалғанған моторлар басқарылады. Екінші режимде B және C портына жалғанған моторлар басқарылады. Яғни бұл жерде жоғары, төмен, солға, оңға деген батырмалар орналасқан, осы батырмалар арқылы басқарылады. EV3 модулінің ішінде арнайы бағдарламалық құрал орнатылған. Ол EV3-ке арналған бағдарламаларды компьютерсіз модульдің өзінің ішінде жазу үшін қажет. Бұл терезеде EV3 модулінің жалпы баптауларын жасауға болады. Мысалы, дыбыс деңгейін ұлғайту немесе азайту, Wi-Fi-ді қосу және тағы басқа. Баптаулар терезесінде арнайы дыбыс деген баптау бар, сол арқылы дыбысты ұлғайтуға немесе азайтуға болады. Солға және оңға батырмаларын басып, дыбыстың деңгейін баптай аласыз. Дыбыс диапазоны 0 мен 100%-дің аралығында болады. Берілген менюдің ішінде ұйқы режимі, яғни компьютердегі сияқты ұйқы режимін таңдап, егер біз модульді пайдаланбайтын болсақ, онда
белгілі бір уақытта сол ұйқы режимін таңдауға болады. EV3 модулінде Bluetooth құрылғысы бар, сондай-ақ баптаулар бетінде Bluetooth-ды таңдап, оның ішінде қосу, көрінісі оның және әртүрлі құрылғыларға қосылу деген сияқты бөлімдері арқылы әртүрлі әрекеттерді жасай аламыз. Бүгінгі дәрісте сонымен біз Lego Mindstorm EV3 модулінің қызметіне тоқталып өттік. Дәрісіміз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет.